Бақыт бер басқа, денсаулық бер жасқа, береке берсін Құдайым, ішіп жейтін асқа. Таңың азанды болсын, үйің қазанды болсын, өмірің ырысты болсын, пейілің халқыңа жұғысты болсын, күнің шуақты болсын, көлің суатты болсын, құсың сұңқар болсын, атың тұлпар болсын, көлігің міністі болсын, өмірлеріңіз ұлағатты, ұғысты болсын. Елің үшін жауыр бол, халқыңа адал, асыл, ей, ұрпақты бауыр бол. Дастарханың мол болсын, денсаулығың зор болсын, қайда барсаң, алдыңда жарқыраған жол болсын. Үйдің әрбір бөлмесін зор қуаныш кернесін, бала шағаң ер жетіп, білімге ұлас сермесін. Ақ Құдайым оңласын, ісіңді Алла оңғарсын, қабыл болып ниетің, әулиелер қолдасын. Берекелі бақ болып қаулап өссін мал басың, несібең артып күн сайын, өзегің үшбір талмасын. Жарылқаушы құдірет, жарылқаудың қамын ет, ойдағы мақсат мүддесін орындауды қабыл ет. Бұлт баспасын көңілін, шыққан күндей ашық ет. Шын жүрекпен тілейін, тілегімді қабыл ет. Аллах акбар! Өздері құтты болсын, жастар ұзақ болсын.